Атыраудағы жұмбақ өлім. Индонезияда ұсталған ерлі зайыпты туралы тың дерек айтылды. Атырау облысында ата-енесін өлтіріп, қашып кеткен күйеу бала жұбайымен бірге Индонезиядан елге қашан жеткізілетіні белгілі болды. Бұл туралы Politico.kz сайты хабарлайды. Ішкі істер министрінің орынбасары Санжар Әділовтің айтуынша, Индонезиядан ұсталған ерлі зайыпты осы айда елге жеткізіледі. Қазіргі кезде екі күдіктіні елге жеткізу бойынша белсенді түрде жұмыс істеліп жатыр. Ал отбасының қалған екі мүшесіне қатысты кешенді іздестіру шаралары әлі де жүріп жатыр, деді Әділов. Қадірлі көрермендер, бұл оқиғаны естіген сайын адамның жүрегі ауырады екен. Бір отбасының басынан осындай ауыр жағдай өткеніне сену де қиын. Ең бастысы іс толық әрі әділ тергеліп, шындық анықталса екен. Күдіктілер елге жеткізілсе, барлық жайт ашық айтылып, қоғамда нақты жауап алады деп ойлаймын. Қазір ең қиыны марқұмдардың туыстарына. Оның үстіне әлі табылмай жатқан екі адамның тағдыры да бәрін алаңдатып отыр. Солар аман табылса екен деп тілейсің. Осындай жағдайлар қайталанбаса екен. Адам өмірі бәрінен қымбат. Қандай мәселе болса да заң аясында шешілгені дұрыс. Ең бастысы тергеу әділ жүріп, ешкімге жала жабылмай, ақ-қарасы анықталса екен. Сонда ғана елдің күдігі сейіледі деп ойлаймын.